Біздің университетіміздің ең маңызды бөлігі осы кітапхана бөлімі деп ойлаймыз. Себебі өзіміз студент болғанда да осында келіп сусындадық, әлі күнге дейін күнде кіріп тұрамыз. Бірнеше сағаттап отырамыз, келіп кетеміз. Керегімізді үнемі табамыз. Кітапхана қоры өте үлкен. Сіздерге, жұмысшыларына өте ризамыз. Керек нәрсенің барлығын тауып береді ғой. Жұмыстарыңыз Барлығыңыз, кітапханашылар қауымы, келіп жеткен ертеңгі күні болатын кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Бұндай мерекені үкіметіміздің бекіткеніне бір кезде барып, әйтеуір кеш болса да, өте қуаныштымыз. Өте жауапты мамандық, өте қажет мамандық. Кітапсыз адамның күні жоқ. Сондықтан бүгінгі өткізіп жатырғандарыңыз мынандай көрменің өзі де тамаша бастама. Студенттерді шақырыңыз, әріптестерді шақырыңыз деп, барлығымызды осындай хабардар қылып, шыққан оқулықтарымыз, пособияларымызды мына жерге қойып көрсетіп, бұны бірінші курс, менің группам биыл түсіп отырған бұлар, әрине, бұлар үшін бірінші рет алып келіп отырмын. Көрсін, білсін, қандай оқулықтар бар, қай жерден нені келіп алуға болады, біздің кафедраның өзінің оқытушыларының қандай оқулықтары бар деген сияқты мағлұмат алсын деп. Кез келген уақытта ондай мағлұматтар ала бермейді ғой. Сондықтан осы бізге ұйымдастырған әдемі, керемет, тамаша мүмкіншіліктеріңіз үшін барлығыңызға көп көп рахмет айтамын. Жанрда кітап оқыған ұнайды. Негізінде маған деген тарихи жанрдағы кітаптар өте қатты ұнайды, себебі мен өзіміздің ұлтымыздың, өзіміздің еліміздің тарихын көптеп білгім келеді. Сондықтан да көбінесе тарихи кітаптарды көп оқимын. Я поздравляю вас с этим праздником, уважаемые коллеги. Здесь, конечно, не все, но я всех вас знаю, я вас всех очень люблю и уважаю. Вам большое спасибо. Дальше вам творческих успехов, здоровья, радости, семейного благополучия, в жизни благополучия. Оставайтесь такими же очень интеллигентными, культурными, обходительными, очень интересными специалистами своего дела. Жаңа серпін, жаңа жастар көбейе берсін кітаптар толтыратын және олармен танысатын, оның ішінде білімге сусындайтын біздің студенттеріміз де, студенттерімізге де осындай шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет көп, осындай шара ұйымдастырған жатқандарыңызға.